халқыма Мухминат Ативалиева. Ноғай халқым, жүрегімде яшайсың, қайырды де сен тұрасың қанымда. Сен жоқ болсаң, мен сол сәт өлермен, сен үрленсең, қуанармын дайымда. Ятлау яссам, сен ятлаудың тынысы, йырласам, соғада аң қосасың. Тарланғанда көш бересің тамырдан, йығылғанда тірі маға боласың. Шет еллерге алғасап мен ұмтылсам, таңларыңман мені үйге тартасың. Бұйратлардың бауырында құшақлап, шешекейлер шашларыма саласың. Ноғай халқым, өктем халқым, сен яша, әр язлықта бөрігөзлер яйрасын. Юфсан исін, қоқып шөлді көгіртіп, биік аспан сені үшін ашылсын. Көк бөрілер дайым сенің қасыңда, өмірлерге қараушылар болсыңлар. Яйна халқым, қуына халқым, тіл бірлік болсын біздің арамызда көп еллар. Басқа миллет білемен көп екенін, тек солардың ең басында сен, ноғай. Күн туарда күн туады сен үшін, күн батарда батпас енді ол түшін. О мой родной, несломленный народ, ты будоражишь кровь степных нагайцев. Исчезнешь ты, сорвется небосвод души моей в колодец тюркских наций. Моих стихов дыхание ты и пыл, мелодия и дух старинных песен. Ты власть и мощь моих уставших крыл, спокойствие, опора, равновесие. И как бы не любила я, порой меня тропа вела в чужие дали. Но знай, нигде, как ты, не обнимали меня теплом, цветами и зарей. О мой народ, живи и гордо властвуй над степью всей в тисках песчаных волн. Цвети, полынь, дыши, народ, и здравствуй, пока не зазвучал небесный горн. Крылатый волк, мифическая стража, земли нагайской охраняет лик. И кто теперь осмелится и скажет, что мой народ делами невелик? Во всем разнообразии стран и наций всего один был корнем всех корней. И это был наш этнос, наш нагайцы, остывший свет средь тысячи огней.